құрметті көрермен, дәл қазір Бозторғай жылы ұя сериалының айналасында қойылған сұрағымызға жауапты, яғни біздің жеңімпазымызды анықтаймыз. Алмас, мен қазір бірінші сұрақты қайта оқиын, иә? Маған ба? Жоқ, біздің көрермендерімізге. Жақсы. Сен жауабын айтасың. Қарлыға қандай жаман жаңалықты естиді? Міне, бірінші біздің жеңімпазымыз. Толық жауап берген екен Қабылова Жаннат Рахымбекқызы есімді көрерменіміз. Құрметті хабар арна, сіздерді жиі көремін, Бозторғайды жібермей көремін. Қарлыға әкесінің ауыр халде ауырып жатыр деген хабар алады, бірақ барғанда әкесінің өмірден өткенін біледі. Бұл сериалды біресе жылап, біресе қуанып жібермей қараймын дейді. Қандай менің аты жөнім Қабылова Жаннат Рахымбекқызы, Қонаев қаласынан екен. Қонаев қаласынан біздің жеңімпазымыз 7-15-те алғашқы болып дұрыс жауап берген көрерменімізді шын жүректен құттықтаймыз. Хабар арнасының атынан сізге әкімшілеріміз хабарласып, сыйлығыңызды өз қолыңызға табыстау жағында келіссөздер жүргізеді. Алмас, енді біздің екінші сұрағымыз бар. Екінші сұрақты құрметті көрермендер дұрыстап тыңдап алыңыздар. Мұхит қандай маңызды шешім қабылдады? Дәл осы сауалға әдеттегідей WhatsApp нөмірімізге өзіңіздің жауабыңызды жібере аласыздар. Сосын осы бүгінгі эфир уақытында біз жеңімпазымызды, екінші жеңімпазымызды анықтаймыз. Иә, Мұхит қандай маңызды шешім қабылдады дейді құрметті көрермен. WhatsApp желісінде, эфир желісінде бізде ашық, үнемі біз сіздермен кері байланыс орнатуға әрдайым да асық, бізбен бірге болыңыздар дейміз де, әрі қарай эфирімізді жалғастырамыз. Қазір біздің эксперименттерге жаны құмар, материал түсіргенде де неше түрлі етіп түсіретін әріптесіміз Ғалия Медиеваны ортаға шақырғымыз келеді. Ғалия, қайырлы таң. Қайырлы таң. Көзіңе жылтың-жылтың еткен, көзіңе қарағанда сен бірдеңе бүлдіріп тұрған сияқтысың бүгін. Мен де Ғалидан қорқайын дедім. Иә, бүгін таңыңыз қалай атты? Таңдарыңыз қалай атты? Таңдарың, шүкір, Аллаға шүкір, жақсы атты, аман есен ояндым, жұмысыма келдім, хабар арнасына тікелей эфирде өзімнің көрермендердің алдында тұрып. Психолог мамандардың айтуынша, қалыңыз қалай, таңыз қалай атты деген сұрақтарға адам ойланып үлгермейді екен, сөйтіп жалған ақпарат айта салады екен. Сондықтан бүгін шындық туралы тақырып қозғалған деп тұр. Шыныңды айтшы. Әрең тұрдым, ұйқым тұрды деген. Жарайды. Тақырып сол ғой, демек, психологтардың айтар кеңесі ғой, иә? Иә, соңына дейін тыңдап отырыңдар, себебі соңында бір қызықты ойын болады. Айттым ғой, осы құр жүрмейді, әйтеуір бірдеңе ойлап тауып келеді. Жарайды, біз күтейік, тыңдайық сізбен бірге. Таң берекелі болсын, оянның қадірлі көрермені. Шындық кейде ғажап, кейде сұмдық, кейде ащы, кейде тәтті. Иә, негізінде адам баласы өмірге қадам басқаннан бастап, шындық пен өтіріктің айырмашылығын тани алады. Жастайыңыздан бері адамды алдауға болмайды. Әрқашан тек шындықты айту керек деген өсиеттерді жиі естіген шығарсыз. Алайда өте келе реніш сөздерді тікелей айтуға болмайтынын өзің ақ түсінесің. Расымен шындықты айту керек дегенді қалай дұрыс түсінуге болады? Жұмыстағы әріптестер арасындағы шындық. Ал ата-ана мен бала арасындағы шындық және бір адамға қатысты шындық, бұның барлығы бір шындық па? Бүгінгі тақырып осы жайлы болмақ. Иә, шындықты екі типке бөлуге болады. Факт ретінде келетін шындық, немесе өз пікірін, көз қарасын айтатын шындық. Ал қала тұрғындары көбіне шындықты айтуға қинала ма, әлде өтірікте ме? Қандай шындықты естуден қорқады, бірге білейік. Қандай шындықты естуден қорқасыз? Мен вообще қорқпаймын ондайды. Лучше, короче, услышать правду, чем ложь. Бетіңе айта салды ғой. Көп орысша сөйлейді екен, содан қазақ болмай қалудан қорқамын дәл әзір. Бір нәрсені сындырып алсам, әлде кешіп келсем. Қорқасыз ба сол жағдайда шындықты айтуға? Иә. Онда шындық айту оңай ма, әлде өтірік айту ма? Шындық айту ең қиын нәрсе ғой. Өтірік деген ең қолайлы оңай нәрсе. Шындықты айта алмайсың ғой. Шындық айту қиын болады, өтірік айту бәрін жеңілдік болады ғой, үстімен жүре бересіз. Солай. Иә, бұл пікірлермен әрине келісемін, бірақ ту сыртыңнан жақын адамың, туған туысың қатыгездік жасаған туралы шын ақпарат естісең, нағыз ауыры сол болар. Сізге берер кеңес, жұмыс орнында шындықты жайып салуға асықпаңыз. Оны кім қалай қабылдайтынын білмейсіз. Үйде балашағаңызға ешқашан өтірік айтпаңыз, себебі олар шындықты сүйеді. Айтып тұрғаным факт шындық. Өтірікті судай сіміріп айтатын жан бірінші кезекте ол балалар екен. Осыған орай кішігірім ойын арқылы оны дәлелдеп бердім. Назарларыңызға біз өтірік жасап қойған жалған айтуды анықтайтын құрылғы.
Бүгін сенмен ойын ойнаймыз. Жалған айтуды анықтайтын құрылғыны біздің күзетші саған кигізеді. Егер сен өтірік айтсаң, оны барлығын сезіп қоямыз. Түсінікті ме? Кеттік. Саған ең ұнамайтын пән қандай? Музыка. Музыка пәні ұнамай ма, әлде музыка апай ұнамай ма? Музыка. Пәні ма? Қас тексерейін. Дұрыс емес. Музыка апай ма, әлде музыка пәні ме? Музыка апай ма? Музыка. Біреуді боқтаған кезің болды ма? Жоқ. Дұрыс емес. Біреуді боқтаған кезің болды ма? Ол үшінші сыныпта ма, екінші сыныпта сондай болды. Бәсе? Мектепте біреуден көшірдің бе? Кімнен көшірдің? Бір қыздан. Келесі. Өтірік ауырып, сабақтан сұранып кеттің бе? Жоқ. Дұрыс емес. Өтірік ауырып кетіпсің ғой, сабақтан сұранып. Қандай ауруды ойлап таптың? Температура ма? Температура сондай. Я, кез келген адамның өз құпиясы болады. Бұл да кішкентай білдіршіннің жадында сақтап жүрген құпиясы ғой. Онсыз өмірдің мәні бар ма? Я, шындықтың астарында батылды, қорқынышты, жеңе білушілік жатады. Шыншыл адам өз көзқарасын өзіне тиімсіз болғанына қарамастан ұстанады. Және одан ешқашан бас тартпайды. Бірақ тым ауыр шындық кез келген адамның арманын, ықыласты және қайратты оңай бұзатын күшке ие. Ал өтірік айту одан бетер дейді психолог маман Шырын Қадырқызы. Өтірік айтқаннан гөрі мен берген кеңесті лайфхакты қолданыңыз деген екен. Ол қандай әдісті әсілі тыңдап көрелік. Өтірік айту жиі кездесіп жатады. Неліктен? Себебі менің ойымша бұл адамның ішкі жағдайына тікелей байланысты дүние. Біріншіден ол қорқыныш. Екіншіден ол өз-өзіне деген сенімсіздік. Үшінші сыни көзқарасқа қалып қалу қорқынышы деп айтсақ та болады. Мен айтар едім, екі түрлі шешім бар. Біріншісі бұл, егер де өтірік айтқыңыз келмесе, оны ше мүлдем үндемей қоюға болады. Ештеме айтпай қоюға болады. Екіншіден, егер де ол өтіріктің ешкімге зияны тимесе, ешкімнің көңіліне қаяу түсірмесе, оны ше оны айтуға болады. Мысалы үшін, мынандай жағдайда, егер де біреу сұраса, сізге айтыңызшы, сіздің пікіріңіз қалай, маған мына жаңа алған жаңағы костюмім жарасып тұр ма десе, ол кісінің көңіліне қарап, жаңағыдай көңіліне қаяу тигізбес үшін, ол я жарасып тұр деп айтуы мүмкін. Ол зиянның, ол өтіріктің ешкімге зияны жоқ. Демек, ол адамның бір күндік көңіл күйін көтеріңкі жағдайда қалуына жаңағыдай себеп болады да. Я, ал енді мына бес сұраққа шындықпен жауап беру қиын екен. Біріншісі, қалың қалай? Мен толып кеттім бе? Қайдасың? Сыйлығым ұнады ма? Жеткізіп тастай аласың ба? Шынымен қалың қалай дегенде айтып үлгермей, өтірік жалған ақпарат айтып жүреміз. Ел жұрттың бәрі тек шындықты таңдаса, өзіңізге сұрақ қойып көріңізші. Егер мен бірден барлық шындықты білсем, өмірім қалай өзгерер еді? Ойланыңыз. Яғни шындық айту дұрыс, бірақ әр жағдайда орынды бола бермейді. Ал мен бұнымен тоқтамаймын, себебі жүргізушілерге арнап ойын дайындап қойғаным бар. Дайынсыздар ба? Біз не істейік ол үшін? Я, қазір біз дайындап қойған электрошокермен бірге ойын ойнаймыз. Келіңіз қазір тоқ соғады. Тоқ соғады, бірақ аружанды емес. Ер азамат алмас болған соң, алмасға қазір электрошокерді кигіземіз. Сосын біздің дайындап қойған 15 сөзіміз бар. Сол сөздерді сен аружанға жасырасың. Бірақ тікелей емес, әрине, бұрмалап. 15 сұрақ? Я, 15 сөз бар. Міне, ол 15 сөзді саған береміз. Кел, 15 сөзді саған береміз. Сол 15 сөзді қара, аружанға жасырасың. Әр аружан дұрыс емес жауап берген сөзіне тоқ соғады. Есіңде болсын, аружан абайлап жауап бер. Яғни мен осы сөзді айту үшін сұрақ қойым керек, е? Крокодилдағыдай. Я. Сөздің өзін айтпайсың, бұрмалап жасырасың. Мәссаған. Алмас алдын ала сенен кешірім сұраймын. Кім не ма? Бір жедел жәрдем қызметкерлерін алдын ала шақырса кетіп, жүрегім нәзік. Қазір тоқта. Аружан, бұл сөздер біздің жұмысқа тікелей қатысы бар. Мен сұрақ қоям. Жоқ, сұрақ қоймайсыз. Мен сөздің өзін айтпай, я, түсіндіріп. Сол сөзді Аружан айту керек. Егер ол айтпаса, бірден айту керек қой. Я, бірден айту керек. Айтпаса, мені тоғыра ма? Я, әрбір дұрыс емес жауапқа сені тоғырады. Ма, Ару. Бір рет ұрып көрейік, я, просто сезіп көрсін. Я, сезіп көр. Алмастар, жай ұрғанымыз. Мына саусақтарым істемей қалды ғой, жай ұрғанның өзі осындай ма?
көтере береміз, я, тоқты. Ал, онда бастай. Аружат, эфирдің соңына дейін жалғыз жүріс қол мүмкін Аружат құрметті көрмен. Сондықтан алдалы ескертейін. Ал, бірінші сөз, сюжет біткеннен кейін қатар кететін нәрсе. Жаңалықтар. Подводка. Бірден дұрша құрып тұрсыз. Басқаша не қолға болу ма? Әрбір сіздің дұрыс емес жауабыңызға алмас тоқпен ұрлы. Ой, ой, ой. Мисаған айтып тұрмын ғой, сюжеттен кейін қатар кететін нәрсе. Подводка. Ей! Екінші сөзді айтасында үші бола ма, екінші сөз өткен үші. Өте береке. Арқамдан тері бір көте қалдым да, мүсін, мұна дегенмен өмірі теледердің көршім, өтірік істейтін сияқты өп көрінетін маған. Масқара ғым ұлды екен. Бүкіл мұны ғалия, сен, мен, басқа да біздің әріптестеріміз не өкілдері? Бақ өкілдері. Әдем кетірді. Кетті. Кім қалай ояндыдан кейін кететін? Аңдатпа. Бәрекелді. Кез келген іс шараны ұйымдастырушылардың бізге жіберетіні? Пресс-релиз. Бәрекелді. Мәме, өзім құпалшып. Біздің осы эфирде жүргізіп тұрған кезде, екеуіміз эфирдеміз, бірақ біздің шығармашылық топтың отыратын жері бар, режиссер. АСБ. АСБ деген құрметті көрімен абревиатура ол деген аппараттық студиялық база деп аударып берейін. Бізге Мирас күнде таңда жібереді. И? Мирас! Жүгініс пемес! Хизат олла! Күте тұрыңыз, мен жауап берген жоқ мәлім. Мирас жүгініс деп ойлап тұрғын, Мирас бізге не жібереді күнде таңда жібереді деп. Арлазат адам сұр. Бүгінгі сценарийміз. Дұрыс, дұрыс. Мәм, бұнаны қалай сындырым? Өзінің өмір шуай. Мен дайындалып тұра берейсе. Біздің әрбір әріптесіміздің көрерменге ұсынатыны... Сюжет. Бірақ рет бастың үшін. Екі ретті. Рақаттан тұр бар, жәрі кіріп тұр. Бір рет басып аттан қайтадан артып бөліп бас. Бөліп айтпай, сюжет деп. Мен айтпайынша қоя берім бөліп бас сұрақты. Иә. Киімді неден тігеді? Бұрырам қаз бар ғой. Қада өзгесі. Мата деді. Неден тігеді киімді? Басқа жақ қалай атайды? Материал ма? Ой, бұрғон не соқтыңыз? Жоқ, енді сөзді өзі керек. Сөзді табырып қойсаған бұрғон не синонимін айтып тұрған жоқ қой. Мұна бір... Бұрғон не жақын қой енді, қатегіз болмасаң кіші. Мұнау не ма? Андай, қарасы мүкте жатпай ма тікелей жерге? Жатпайды ма? Екеуміз қандай бағдарлама жүргіземіз? Таңға бағдарлама? Неге? Оян таңға бағдарламасы, таңға бағдарлама ғой. Оян, иә, айтылды. Таңға оян деген керек, оян. Алма, сен дұрыс түсініп жатқан жоқсың менің ойымша. Сен мына тоқпен ұрсыншы, миың істемей қалады. Ауыстырып көресің. Ауыстырып көрсек те болады. Ауыстырып көрекші шын менде. Не болсын да? Бірде бір. Қалай қарайсыз? Соңғы бес сөзді, онда Аружан жасырсын. Аружан өзі сұрады. Аружан өзі өтінді. Даңғара, мә. Сен көріп қойған жоқсың ғой, я сөздерді? Үйт оған қойдың ешші батыр ғой. Қайдың бір қасын? Қолғырғанда? Маған сөздерді көріп қойған жоқсың. Басқа сөздерді айтсын. Ендіше басқа сөздерді жасыға салуға болады. Оп, оңай. Тесте зүйіндастыр жібересеңіздер. Бір ұрып көрене көріңіз қалай екен. Құлағына мен сөз айта салайын, я онда? Бұл ойының алдында қарының тоқ болып тұрса қиын болады. Маған дайда салайын. Алмас, ау. Менің сұрағым дайын. Оңай. Оңай. Сен, мен, Ғалия кім бір-бірімізге? Әріптес. Дұрыс. Саған қарана басым жасырасын деген мен. Кешіңіздер. Микрофонға бәрі есіліп тұрса. Жапырақ деп. Қалай сындырсың екен? Жиі таңғы бағдарламаны жүргізетін жүргізушілерде жиі болатын нәрсе. Жалпы бағдарламаны қатысы бар адамдарда. Бағдарламаға қатысы бар адамдарда жиі болатын нәрсе? Да. Стресс? Деп аны шындығында айтып көрдің бе? Мен жаңа ғана Ғалия ханым маған айтты ғой. Шындығында айт деді. Таңғы ертең ертең жұмысқа келу оңай шаруа. Екінші нұсқаң болса айта бер. Екінші нұсқа жиі болатын, таңғы хабарға қатысы бар адамдардың жиі болатыны.
Қандай күйде болады? Қандай күйде? Күйде болады. Балбырауын күйінде. Алмашу! Маң алмау жатыр. Алмаш, сен рахаттан тұрғай алмасыр, өшін алғаны сұна. Айтайын, сен бау, бау, адай күйінде, бес тағы да бірек. Бер десе, бері беремін. Үйқы қанбаған күйінде ма? Негіз басында білгем. Болды. Азап кетті. Осымен болды ма? Жастағыда бір сөз жастырайын мен. А, өзің өзің. Иә. Бұл кісілер білмейді ғой, қандай сөз жауап. Жауап білмеймін, маған айта салыңыз. Құлағына айта салыңыз. Құлагер. Жақсы. Ал? Сен, мен, тағы үшінші біздің жүргізушіміз. Бізде көп қой жүргізушілер. Мен, сен, мен, үшінші жүргізушіміз. Трио. Бас. Үшінші жүргізушіміз. Ердана Ержанұлы. Жоқ, ол адам емес. Суфлер. Адам емес. Дұрыс қой, адам емес қой, суфлер адам ба не? А, Оян Хабарұлы, мысық па? Иә, үшінші жүргізушіміз. Адам емес дегенше, ол бізге қараған адам кешірек, мол жануар десе. Негізі, бұл ойынды ойнатқан себебі, әр өтірік сайын осылай тоқ соғып тұрса, адамдар шындықты азырақ айтушы еді. Бәрекелді, өз айту. Жақсы, бәрекелді, Ғалия, рахмет, сізге де рахмет. Есіміңіз? Мирас. Мирас, сізге де көп алғыс айтамыз, күндеріңіз сәтті болсын. Жақсы, ең басын құрметті көрмен, бұл енді эфир барысында еркеліп тұрып өткізген астары бар ойын деп айтуымыз керек. Құрметті көрмен, ал біз қазір жарнамалық үзілістен кейін өзіңізбен қайта қауышамыз, хабарда болыңыз.